Бұдан былай баламды емдеуге қаржы керек, шетелде ота жасауға көмектесіңіздер деген хабарламалар жіті қадағалауда болады. Адам құқықтары жөніндегі комиссия әлеуметтік желілердегі ауру балаларына жәрдем сұрап, көмек тілейтін ақпараттарға мониторинг жасайды. Ал жалпы соңғы 5 жылда елімізде бала өлімі 1,8 есеге азайды. Бұл туралы Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің департамент директоры Ажар Төлеғалиева мәлімдеді. Мамандар бұл жүйелі жүргізіліп жатқан жұмыстың нәтижесі дейді. Соңғы 5 жылда шамамен 40-тан астам балалар стационары салынып, пайдалануға беріліпті. Бала құқықтары жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымы комитеті де Қазақстандағы балалар өлімі көрсеткішінің төмендеуіне оң баға беріп отыр.